Құттықтауларыңыздар құрметті оқушылар. Бүгін біз 6 сыныптағы қиын тақырыптардың бірі шеңбердің ұзындығы, дөңгелектің ауданы туралы айтатын боламыз. Ең бірінші дөңгелек туралы айтатын болсақ, бізде дөңгелектің параметрларын білуіміз керек. Дөңгелектің бізде ұзындығы дегеніміз қай жері, радиусы, диаметрі деген қай жері. Ең бірінші, ең қарапайымы ол дөңгелектің радиусы дегенімізде. Дөңгелектің радиусы дегеніміз ол центрінен дөңгелектің қабырғасына дейінгі арақашықты біз радиус деп айтамыз. Ал егер де бізде осы екі радиус болатын болса, екінші жағынан тағы да бір радиус, онда ол бізде диаметр деп аталады. Екі радиус бір диаметрге тең болады. Жақсы ма? Енді бізде шеңбердің ұзындығы дегеніміз, мынау тұрған шеңбердің айналай қозғалған кездегі шыққан ұзындығы бізде шеңбер ұзындығы деп аталады. Жақсы ма? Мысалы, оны басқаша шеңбердің ұзындығының орнына шеңбердің периметрі деп те айтады. Периметрі. Енді біз білеміз, тікбұрыштың периметрін тап десе, оның формуласы бар. П тең 2 көбейтілген А қосылған Б деген формула бар, Осы формуладан біз қарайтын болсақ, оның ені А, Б ұзындығы болса, периметрін табу үшін екеуін қосып 2-ге көбейтсек, оның бізде формуласы шығады, яғни периметрдің ұзындығы шығады. Тура сол сияқты шеңбердің де ұзындығының, яғни периметрін табатын формула бар. Оны біз С деп арқылы белгілейміз. Біз квадрат тікбұрыштардың периметрін табу үшін П деп белгілейтін болсақ, дөңгелектің периметрін немесе ұзындығын табу үшін біз С деген әріпті қолданамыз. С тең 2 пи р деген формуланы қолданамыз. Бұл жердегі екі формулада болады, яғни екі радиус. Пи дегеніміз не? Пи дегеніміз бізде ол тұрақты шамал. Пи дегеніміз 3/114, яғни 3/114 деген мәнге тең болады. Кейбір кезде егерде 3 деп жуықтап ал дейтін болса, 3 деп те алуға болады. Енді бұл жердегі екі радиус бізге диаметрді береді ғой. Сол үшін мен отырған екі радиустың орнына, отырған 2 мен радиустың орнына не жазалам? Міне, 2 радиустың орнына диаметр жазалам. Сол үшін мен 2 радиусты жазбай, оның орнына мен диаметр жазам. Яғни ол кезде біздің формула пи д болады. Кішкентай д деуге болады, үлкен д деуге болады, разница жоқ. Сол үшін мына екі формула бір-біріне тең. Просто мына жердегі д-ның орнына бізде 2r дейді. Сосын барып пи-ді жазатын болсақ, екеуі бір-біріне тең ғой. Диаметр бізде 2 радиусқа тең болғандықтан, біз д-ның орнына 2 радиус жазсақ болады. Но негізі мына формула жаттап алсаңыздар болады. Сонда әр фигураның өзінің қасиетіне қарай, орналасуына қарай өзінің периметрі болады. Мысалы, үшбұрыштың периметрін тап десе, ол бізде А, Б, С ғой, А, Б, С, яғни периметрін табу үшін А-ны қосам, Б-ға қосам, С-ға. Ол кезде мен үшбұрышқа мынау 2А қосу Б деген формула қолдана алмаймын. Мен үшбұрышқа просто 3 қабырғасын жай ғана қосам. Төртбұрыштың периметрін тап десе, мен ол кезде мына формуланы қолданамын. Енді сендерде жаңа бір фигура, ол бізде дөңгелек. Дөңгелектің периметрін тап десе, сендер S тең 2 пи-р деп айту керексіңдер. Жақсы ма? Бұл жердегі пи ол всегда 3/114 немесе 3-ге тең болады. Радиусы бізге береді оның радиусын. Сосын барып 2 формулада тұрады. Енді есеп қарастырып көрейік. Диаметрі 10 см шеңбердің ұзындығын табыңыздар дейді. Бұл жердегі шеңбер ұзындығы S белгісіз, диаметрі бізде 10 см-ге тең. Бұл жерде диаметр 10 см-ге тең болса, радиусын табуға болады, Байқасаңыздар, 2 радиус ол 1 диаметрге тең. Егер мен радиусты тапқым келсе, онда мен диаметрді 2-ге бөлемін. Сонда 10-ды 2-ге бөлсе, менде 5 см ол радиус. То есть диаметрдің жартысы всегда радиусқа тең болады. Или 2 еселенген радиус ол диаметрге тең болады, Енді бұл жерде біздің формула бойынша 2 пи-р 2 көбейтілген. Бұл жерде пи-дің мәнін беріп тұрған жоқ, бірақ біз оны өзіміз білуіміз керек. Жатқа, что ол 3/114 екен. Жақсы ма? 3/114 көбейту радиус бізде 5-ке тең. 5-ке тең. Енді бұл жерде бірінші 2 мен 5-ті көбейтіп алайық. Ол екеуін көбейтсем 10, 10-ды 3/114-ке көбейтетін болсам, үтір жылжып 31/4 см шығады.
әрине кейбір оқушылар ойлауы мүмкін, бұл жерде тағы да формула бар ғой. Пида деген формула. S тең пида деген формула. Оны да қолдануға болады. Пи дегеніміз 3,14. D диаметрі бізде 10-ға тең, 1-ден 10-ға көбейт жүреміз ол кезде. Сол кезде ол 31,4 сантиметр шығады екен. Әрине екінші формуланы біліп тұрсақ, екінші формула өте тиімді болады. Бірінші формулада просто радиустың диаметрдің жартысы екендігін түсіндіргім келді. Келесі мысалды қарастырайық. Радиусы 15 сантиметрге тең шеңбердің ұзындығын табыңыздар дейді. Осы жерде сіздер паузаға қойып, жаңағы формуланы жазып, ұзындықты тапсаңыздар болады. Сосын менің шығарған есебімен салыстырыңыздар. Радиус берсе, радиусы тең 15 сантиметр дейді. Пи бізде бар, ол пи 3,14, ол всегда, ода өлшем бірлік жоқ. Және де ұзындығы S табу керек. Осы жолы бізге радиус берді, онда біз оны обязательно S тең 2 пи деген формулаға қоямыз. Себебі диаметрін бермеген. Енді 2 көбейтілген 3,14 көбейтілген 15. 2-ні 3,14-ке көбейтсек 6,28, оны 15-ке көбейтеміз. Сол кезде жауабы шығады екен. Келесі. Енді бізде дөңгелектің ауданы. Егер бізде шеңбердің ұзындығы десе, ол біз периметрін табамыз, ал дөңгелектің ауданы десе, біз мысалы оған мысал ретінде түкпірбұрышты алсақ болады тағы да. Түкпірбұрыштың ауданын тап десе не істейтін едік? Біз осы А мен Б-ны жай ғана көбейтетін едік. А енді бізде осы шеңбердің ауданын тап десе, яғни ішіндегі біздегі ауданы қанша болады десе, біз уже АБ деген формуланы қолданбаймыз, өйткені ол тіктөртбұрыштарға арналған. Енді біз шеңберге арналған өзінің формуласы бар. Ол дегеніміз S тең PR, R-ді квадратқа аласыздар обязательно. S тең PR квадрат жаттап алыңыздар. Енді есеп қарастырайық. Радиусы 5 метр дөңгелектің ауданын табыңдар дейді. Аудан S тең, бағана формуланы жазам, PR квадрат тең. Пи бізде білем ғой, ол 3,14. 3,14 көбейту радиус 5 және оған квадрат қоям. Сонда 3,14-ті көбейтеміз 25-ке, ол бізге сонда ауданды береді. Есептейік. 3,14-ті амалдап 25-ке көбейтейік. 0, 2 ойда, 5 ойдағымен 7, 15. 2-ні 4-ке 8, 2, 6. Қосам енді. 0, 5, 1 ойда 7, 8, 7. Үтірдің алдында 2 сан бар ғой, значит, наяқты 2 сан тастап барып үтір қоям. Сонда ол 78,5 сантиметр квадрат болады. Метр квадрат. Мынау бізде дөңгелектің ауданы шықты. Получается, егер шеңбердің ұзындығының мәнін тап десе, мынау формула болады. Дөңгелектің ауданының формуласын тап десе, мынау формула болады. Ұзындығын тап десе, мынау аудан тап десе. Жазып аламыз, жаттап аламыз. Енді 182-ші есептен бастап шығарайық. Жер экваторының радиусы 6378 километр тең. Жер экваторының ұзындығын табыңдар. Сіздер білесіздер, жер бізде почти что дөңгелек болып келеді. Дөңгелек болып келетін болса, оның радиусы бізде өзінің радиусы бар. Радиусы 6378-ге тең екен. Еще ол километр ретінде берілген. Километр. Бізге енді осы жерді осылай барып бір айналып келетін болсақ, қанша болады екен? Бір айналып келу. Яғни оның экваторы деген сөз, оны бір айналып келу деген сөз, осының ұзындығын табу керек. S белгісіз. Яғни бағанағы формула бойынша S тең 2 PR деген формуланы жазамыз. Сонда 2 көбейтілген. Пи мен де білем, ол пи по умолчанию, ол всегда бізде 3,14 болады. Көбейту радиусты беріп қойған 6378. Көрдіңіздер ме? Бұл жерде бізге формула бар. Нақты әріптің орнына санды алмастырамыз. Пидің орнына 3,14, R-дің орнына наны қоямыз. 2 ол формулада. Орындарын әріптерін санмен ауыстырамыз, және де есептей саламыз. Бұл жерде енді 2 мен 3-ті көбейтем, 6,28 болады. Оны 6378-ге амалдап көбейтем. Сонда менде жуық шамамен бұл жерде 40 000 километр шығу керек. 40 000 километр. Сонда
жерді тура ортасынан бір айналып келетін болсақ, бір айналып келу жерді ол 40 000 километр. Оны басқаша географияда оның экваторы деп аталады. Экваторының ұзындығы. Сіздер есептеген кезде мына жақта бүтін бір нәрсе деген сан шығуы мүмкін. Оны жуықтап алсақ, примерно 40 000 шығады екен. Келесі. Сағаттың минут тілінің ұшы бір сағатта ұзындығы 31,4 шеңбер сызады. Сағаттың минуттық тілінің ұзындығы неше сантиметр? Білесіңдер, я, бізде механический сағат болатын болса, олар дөңгелек болып келеді. Дөңгелектің мынандай минуттық тілшесі бүйтіп бір кружок айналып келсе дейді. Бүйтіп бір айналып келсе, онда оның былай айналып келу ұзындығы 31,4. Осы жолы бізге не беріп тұр? Ұзындықты беріп тұр. Яғни оның сызып өткен ұзындығы 31,4 сантиметр. Көріне ма? S-ті беріп тұр осы жолы. Енді маған оның минуттық тілінің ұзындығы дейді. Мынау тұрған стрелканың ұзындығын тап дейді. А бұл стрелка маған ненің ролін атқарып тұр? Ол әрине маған радиустың ролін атқарып тұр. Бұл жерде радиустың мәнін табуымыз керек. Радиустың мәнін табуымыз керек. Пи по умолчанию ол бізде 3,14-ге тең болады, оның өлшем бірлігі болмайды. Радиус табу үшін ең бірінші біз формуламыз жазайық. S тең 2πr. Бұл бізде шеңбер ұзындығының формуласы осы. Енді бұл жерде біз формуланы табатын болсақ, S ол бізде нешеге тең? Көрдіңіздер ме, мен қазір аламында просто әріптің орнына цифрларды ауыстырам. Мысалы, менде S берілген ғой. Онда мынау S-тің орнына мен 31,4-ті қоям. Тең деймін, өйткені келесі тең. Келесі менде 2-ні жазам. Пи бар ма менде? Пи бар, ол менде 3,14 ол. Берілгенде бермесе де біз оны уже білуіміз керек. Пи ол ешқашан өзгермейді, ол 3,14. Дұрыс ма? 3,14 жазам. Енді қараңдар, радиус жоқ қой менде. Радиустың орнына мен онда R деп қоя салам. Тура масштабтың формуласымен есептегендегідей осылай есептейді екенбіз. Ары қарай енді мынау екеуін көбейтемін да, не істеймін? Мынау радиус өзі қалу керек, теңдеудегідей мынаны мында бөліп жіберем. Сонда 31,4 бөлінген 2 көбейтілген 3,14 болады. Тең радиус өзі қалады. Радиусты енді мынау соңында жазсам да, оны басына жазсам да, ол бізге ешқандай мән өзгермейді. Енді осы жерде қарасаңыздар, 31,14, 3,14-тен неше есе үлкен болып тұр? Үтір жылжытайық. 1 рет, 2 рет жылжиды. Сонда бұл 2 көбейту 314 болады. Астында үтір 2 рет жылжыса, үстінде де бір тағы да жылжытатын орын бар, ол жерге біз 0 қоямыз. Сонда 3140, 314-тен 10 есе үлкен, яғни 10 болады. 10-ды сосын барып 2-ге бөлеміз. Сонда оның радиусы 5 сантиметр болады екен. 5 сантиметр. А егер де диаметрін тап десе, осы радиусты 2-ге көбейтем, сонда диаметр керек болса, ол 10-ға тең болады. Бірақ бізге радиус сұрап тұр, ол бізде радиусы 5 сантиметр. Пауза қойып, жаңа есепті жазып алсаңыздар болады. Түсінбесеңіздер тағы да айналдырып тыңдаңыздар. Айдың диаметрі 3476 километр. Айдың экваторының ұзындығы. Біз бағана жердің экваторының ұзындығын таптық қой, енді айдың экваторының ұзындығын табамыз. Байқасаңыздар, айдың диаметрін беріп қойған. Уже оны яғни мен былай жазуым керек. D тең 3476 километр. Енді менде оның диаметр берген кездегі формула пиді. Яғни пи менде 3,14 көбейтемін 3476-ға. Осыны көбейткен кезде қандай сан шықса, сол біздің айдың бір айналып келген кездегі, яғни оның ұзындығының мәні болып табылады. Ары қарай, кигіз үй табанының диаметрі 8 метр. Біз білеміз, кигіз үйдің табаны қандай фигура береді бізге? Әрине, ол кигіз үйдің табаны бізге дөңгелекті береді. Осы дөңгелек табанның диаметрі 8-ге тең. Яғни мынандай бізде диаметрі 8 метрге тең. Кигіз үй табанның ауданын табыңдар дейді. Яғни енді ауданның формуласын қолданамыз. Ол бізде πr квадрат болады. πr квадрат. Осы жерде менде пи ол бар, менде пи баяғыдан білеміз, ол 3,14-ге тең. Ал радиус ше, менде диаметр берген ғой.
Bilemiz ya, radius tabu uchun diametrni to'g'ri 2 ga bölemiz. Ya'ni 8 ni 2 ga bölsem 4 metr chiqadi. Endi o'sini o'rniga 4 ning kvadrati. Yani 4 qo'yam, ol formuladan kvadrati yoziladi. Sonda 3,14 birinchi kvadratdan 4 ni 2 ga kvadratlasam, ol 16 bo'ladi. Sonda 3,14 ni 16 ga amaldab ko'paytamiz. 3,14 ni 16 ga ko'paytamiz. 4 2 oyda 8 18 4 1 3 4 2 1 oyda 0 4 5 50,24 chiqadi ekan. 50,24 metr kvadrat. Ya'ni onun audani почти 50 metr kvadrat bo'ladi ekan ya. Радиусы 15 мм шеңбер кескінделген. Міне, сурет берілген. 1-18 сурет. Шеңбер өзара тең 3 бөлікке бөлінген екен. Міне, бірінші бөлік, екінші бөлік, үшінші бөлік. Шеңбердің бір бөлігін бояп қойған екен. Шеңбердің боялған доғасының ұзындығын табыңыздар дейді. Доға дегеніміз, ол бізде бір шеңбердің какой-то бір бөлігі, мына көкпен боялған жердің аудан ұзындығын тап дейді. Енді бұның ұзындығын табу үшін біз обычный формуланы қолданамыз. S тең 2 пи R деген. Енді қараңыздар, шеңберді ровно 3-ке бөлсе, значит, біз де формуламызды ровно 3-ке бөлуіміз керек. Немесе шыққан мәнді 3-ке бөлуіміз керек, я. Все, онда бүйтейік. S тең 2 көбейту 3,14 көбейту S. Ой, S деп қойыппын, бұл жерде радиус тұру керек қой формула бойынша, радиус тұру керек. Радиус бізде 15-ке тең. Осының маған 3-ке бөлгендегі мәні керек. 3-ке бөлем, сонда ол 15 пен сара 5 болады. 2 мен 5-ті бірінші көбейтем, ол 10 болады. 10 мен 3,14-ті көбейтсем, бұл маған 31,4 мм деген ұзындықты береді. Мынаны сонда қараңдар, біреуі 31,4 мм, мынаның бір бөлігі тоже 31,4 мм, мынаның бөлігі 31,4 мм. Бұны 3-ке бөліп тастақ, каждый 31,4 мм-ге тең болады. Маған соның біреуін ғана сұрап тұр. Велосипед доңғалағының диаметрі 60 см. Әрине, ол бізде дөңгелек. Диаметрі 60 болса, бірден радиусы 30 деп уже 2-ке усына, яғни ауызша бөліп тастап отырсаңыздар да болады. Диаметрін жазып қоям десеңдер де, жазып қойсаңдар да болады. Радиусы 30 деп ше. Оны обязательно жазып керек емес, бірден ауызша есептейміз. Велосипедтің доңғалағы 5 айналым жасағанда қанша жерге барады? Доңғалақ бізде бүйтіп жүреді, жүрген кезде, допустим, ол мына жерге дейін келді, 5 рет айналды. 5 рет айналды дөңгелегіміз. Сонда не ол қандай жолды жүрді? Қандай жолды жүрді? Дөңгелек айналған кезде қандай жол жүреді екен? Енді мынаны тыңдаңыздар. Біздің дөңгелек толық бір айналған кезде оның жүріп өтетін жолы өзінің шеңберінің ұзындығына тең болады. То есть, қараңыздар, шеңбер бір рет айналуы өзінің шеңбер ұзындығына тең болады. Шеңбер ұзындығына. Шеңбер ұзындығына тең. Көрдіңіздер ма? Мына жер бөлек жазылу керек. Енді давайте біз онда бүйтейік. Ол 5 рет айналса, значит, біз оның ұзындығын тауып аламыз. Соны 5-ке көбейтеміз. Өйткені ол бір айналған кезде, толық бір айналған кезде, ол өзінің ұзындығының мәніне тең болады. Сонда S тең 2 пи R формуласына жазам. S тең 2 көбейту 3,14. Радиусы менде 30-ға тең. Давайте осыны есептейік. 6,128-ді 30-ға көбейтем. 6,128 көбейту 30. 0, 0, 0, 4, 2 ойда, 6 ойда мен 8, сосын барып 18. 0, 4, 8, 8, 1, 2 санының алдында өтір тұрса, 2 санның өтір. 188,4, 188,4 сантиметр жол жүреді. Бұл бір рет айналған кезде, бір рет айналғанда. Бір рет айналған кезде ол өзінің шеңберінің ұзындығына тең жолды жүріп өтеді. Ал біздің дөңгелек неше рет айналды? Әрине, біздің дөңгелек 5 рет айналым жасады. Онда мен осы 188,4-ті көбейтем 5-ке. Сонда бұл жерде қанша шығады екен? 188,4-ті 5-ке көбейтем. 0, 2 ойда, 40 ойда мен 2, 4 ойда 4,
942 сантиметр жол жүрген екен. 5 рет айналған кезде. Ойбай, рет деп бұны. Айналғанда. Кім түсінбеді? Айналғанда. Sorry, қазақ тілге жоқпын. Сол үшін бізде кім түсінбесе, қайтадан тыңдасаңыздар болады. Түсінбеген сұрақтарға түсінбедім деп те сұрақ белгісін қойсаңыздар болады. Келесі есеп. Гүл егілген гүлзар. Гүл егілген гүлзар дегеніміз ол гүл егіліп тұратын бір аумақты айтады. Яғни акиматтың алдында гүлдер егіліп тұрады ғой, дөңгелек болып, немесе квадрат болып, әртүрлі фигурада. Сол сияқты бізде бұл жолы дөңгелектің ішінде мынандай гүлдер егіліп тұр екен. Білмеймін, әртүрлі гүлдер егіліп тұр екен. Сол дөңгелектің жиегінің ұзындығы, жиегі дегеніміз соның шеті дейді, мынандай бүйтіп дөңгелектелген кездегі гүлзардың жиегі, яғни жиегі дегеніміз ол бізде S болып тұр ғой. Ұзындығы 18,84 метрге тең. Олай болатын болса, гүлзардың ауданын тап дейді. Онда ішіндегі ауданын табу керек болып тұр бізге. Окей, онда ең бірінші оның радиусын білуіміз керек. Оның радиусын білу үшін бізге оның шеңбердің ұзындығының формуласына қоямыз. Давайте. S тең 2πr. Осы жерде бізде оның шеңберінің ұзындығы бар. Бізге табу керек. Бізге оның радиусын табуымыз керек. Сонда қараңыздар, S-тің орнына мен 18,84-ті жазам. Өйткені ол маған берілген ғой, бар ғой менде ол. Екі формуладан 3,14 оны білем. R менде жоқ. R болып қалады. Енді мына екеуі көбейтіледі, 18-84-ке бөлінеді. 18-84-ті мен 6,28-ге бөлем. Өйткені мына екеуін көбейтсем, менде 6,28 шығады. Тең радиус. Радиус тең 18,84-ті, сонда мен 6,28-ге бөлсем, ровно, байқаңыздар, бізде 3 шығады. Ровно 3. Радиус 3-ке тең болды. Ал енді ауданын табу үшін мен енді ауданның формуласын жазам. Ауданның формуласы қандай еді? Әрине, ол бізде S тең πr квадрат. Ауданда всегда квадрат болады, байқандар ма? S тең 3,14 көбейту 3-тің квадраты. Сонда 3,14-ті көбейтесіңдер 9-ға. Аяғынан бастап көбейтем. 6 3 ойда, 2 1 ойда, 28 өтір 26 метр квадрат болады екен бізде. Гүлзардың ауданы. Жақсы ма? Пауза қойып, асықпай жазып тыңдап алыңыздар. Так, мынау бізде өте қарапайым есептер. Өздеріңіз осыны шығарыңыздар. Келесі есеп. Шеңбер ұзындығы 84 см доңғалақ 35 айналым жасағанда, баратын қашықтықты өтіп шығу үшін шеңбердің ұзындығы 98 доңғалақ неше айналым жасайды? Пропорция 84 см доңғалағы бар, ол бізде 35 айналым жасайды. Енді шеңбер ұзындығы 98 см қанша айналым жасайды? Тура сол жолды ғой. Бізде дөңгелектің несі ұзарды, я? Шеңбердің ұзындығы ұзарды. Яғни оның айналымы азаяды. Себебі дөңгелегіміз үлкейген сайын оның айналым саны азаяды. Мысалы, кішкентай дөңгелек, мысалы, 5 метрді жүрем десе, 100 рет айналсын мысалы. Ал үлкен дөңгелек 5 метрді айналса, может ол 5-6 рет қана айналған кезде жетіп алады. Өйткені дөңгелек ол бізде айналған кезде үлкен, біздегі оның ұзындығы үлкен болады. Сол үшін бұл бізде қандай пропорция? Кері пропорция. Ал кері пропорцияны біз бұлай тігінен көбейтетін едік, иә? X тең, мынау біз бір-біріне көбейтілсе 98 астына жазылады, ал 84 пен 35 үстіне жазылады. Енді екеуін қысқартамыз. Мына екеуін 7-ге қысқартам 5, мынау 14. 14 пен 84 бізде тағы да 7-ге қысқарады 12, мынау 2, мынау тағы да бізде X 6, 30 айналым жасайды екен. Көрдіңіздер ма? Үлкен дөңгелек. Бір жерге жету үшін ол тек қана 30 айналым жасайды. Ал одан кішірек дөңгелек болса, тура сол жолды бару үшін ол көбірек айналым жасайды, потому что ол кішкентай, түсініп ма? Мынау тура сол сияқты шығаратын есеп. Мынаны бізде неше есеп қалды? 3-4 есеп қалған екен. Давайте. Мына есеп түсіндірейін, давайте. Осы есеп қиындау. 192 есеп. АВ 10 сантиметрге тең.
байқадыңыздар ма суретте? А-дан В-ға дейін. Значит, ол диаметр. Значит, О-дан В-ға дейін радиусымыз бізде. ОВ радиусымыз. Ол, значит, 10-ның жартысы ғой, мынаның жартысы ғой. Ол 5 сантиметр, значит. Ары қарай, С-ды 2, мына жері 2. Значит, мынау ара қашықтық қанша болады? Ойлаңыздар, мынадан мынаған дейін бізде 5 еді. Значит, мынау да 5-ке тең ғой. Оның мына жері 2-ке тең болса, значит, екеуін қосқанда 5 шығу үшін мына жері 3-ке тең болады. Енді дөңгелектің боялған бөлігінің ауданын табу керек. Ол үшін біз не істейміз? Ол үшін біз толық дөңгелектің ауданын тауып алуымыз керек. Толық дөңгелектің ауданын тауып алуымыз керек. Одан мына ортадағы жоқ жердің ауданын азайтуымыз керек. Мына жердің ауданын азайтып тастаймыз. Толық ауданнан сарымен боялған ауданын азайтып тастаймыз. Өйткені маған ол жер керек емес, ол жер тесік. Хорошо? Толық ауданын тауып алайық. S тең бізде πr квадрат формула. Толық ауданы 3,14 көбейту 5-тің квадраты, өйткені үлкен радиусы менде 5. Ол менде 3,14 көбейту 25. Ол менде көбейтілген кезде көбейтейік. 3,14-ті 25-ке. 0, 2, 7, 15, 8, 2, 6, 0, 5, 1 ойда 8, 7. 2 санай өтір. 78,5 сантиметр квадрат. Бұл толық біздің толық шеңбердің ауданы ғой. Бірақ маған байқасаңыздар, ортасы керек емес қой, жаңағы сарымен боялған жер керек емес қой. Вот сол керек емес жерді мен істеуім керек мына жерде. Мына жер керек емес. Осы жердің ауданын бөлек тауып аламын да азайтып тастауым керек. Ол жердің радиусы бар менде, ол 3-ке тең. Давайте оны енді бөлек есептейін. S1 болсын, S2 3,14, ол жердің радиусы 3-тің квадраты. Сонда 3,14-ті көбейтем 9-ға. 3,14 9-ға көбейтем 6, 3 ойда 2, 1, 28 да 26. Дұрыс есептедім бе? Енді осы екі ауданды бір-біріне азайтам. Мына жерден 0 қоя салам. 10 азайту 6 4, 4 азайту 2 2, 8 азайту 8 0, 7 азайту 2 5. 50,24 сантиметр квадрат. Бұл бізде мынау сыртындағы былай сақинаның ауданы. Мына жерлердің ауданы. Мына жерлердің ауданы. Ортасы бізге наоборот керек емес, я, ортасы бізге алып тастадық. Так. Жақсы, мына есепті көрейік ал. Бұл есепте бізде айтады, суреттен дөңгелектің радиусын өлшеп, оның ауданын табыңдар дейді. Давайте дөңгелектің радиусын өлшейік. Мына жер, допустим, примерно радиусы, сіздер енді кітаптан линейкамен өлшейсіздер, мен примерно айтайын, бұл бізде 3 сантиметр болсын. Онда оның ауданы бізде қалай болады? S тең πr квадрат тең 3,14 көбейту 3-тің квадраты тең 3,14 көбейту 9. Ол бізде 6, 3 ойда 2, 1 ойда 28 да 26 болады екен. Бұл бізде дөңгелектің ауданы полностью. Енді квадраттың қабырғасының ұзындығын өлшеп, оның ауданын табыңдар дейді. Давайте ол квадраттың қабырғасы 2 болсын, допустим, примерно. Давай, ол, по идее, практически ол 2-ден көп болу керек негізінде. Давайте 4 болсын, примерно. Квадраттың ауданын табу үшін ол а квадрат. 4-тің квадраты ол бізде 16-ға тең. Енді осы боялған бөліктің ауданын табу үшін мен толық дөңгелектен ортадағы квадрат болып тұрғанда азайтып тастаймын. Мынадан, яғни мынаны азайтам. 28-да 26-дан 16-ны азайтам. Менде 12,26 деген жауап шығады екен. Бұл бізде мынау штрихталып тұрған жерлердің ауданы. Егер бұл штрихталып тұрған жердің аудандарын байқасаңыздар, 4-еуі де бірдей ғой. Кейбір есептерде айтуы мүмкін. Соның біреуін ғана тап деуі мүмкін. Онда осыны еще 4-ке бөліп тастайсыздар. Так, сабақ сіздерге қызықты болды деген ойдамын. Онда осы сабақтардың барлықтарын жазып, түсінбесеңіздер қайтадан көруге шақырамын. Келесі екінші бөлімі болады. Одан да қиын есептер бар, соларды қарастырамыз. Назарларыңызға рахмет.